Kımız murunduk bul kımızdın alğaşkı merekesi. Bul tek kana Kazakstan'da gana emes, köptegen köşpeli halktarda da tanımal. Kırgızstan, Başkurtstan, Mongolia, Yakutia elderinde de atalıp ötledi. Däl osı dästür bugün Atbasar Ауданы Samarka oğlunda kayta jaңғырды. Қазағымның енді жылқыменен бірге өскен көшпенді қазақпыз. Абай атам айтқандай шоқпардай кекілі бар қамыс құлақ, ой желке тік мойынды сауыры кең осындай жүйріктер болады деп бұрын аттым мақтауы бар. Сол сияқты жылқыменен қымыз деген бірге жүрілетін осындай ұғым бүгінгі қымыз мұрынды ұлттық салт-дәстүріміздің бірі. Бие байлау үлкен іс-шаралар, ұлттық балуандар іс-шаралар жақсы жүріліп жатыр. Осы ұлтымыздың ерекше жаңалықтар ары қарай жалғаса берсін деген тілегім бар. Атбасар ауданының әкімдігі Ұлы Тағзым қоғамдық қоры мен бірлесіп өткізген Көкмайса Атбасар атты қымыз мұрындық этнофестивалінде күбі ұстау, бие байлау, асауды үйрету үрдістері көрсетілді. Қазақ күресінде балуандар білек күшімен сынасып, ауыл балалары асық ойнады. Сондай-ақ ұлттық нақыштағы ыдыс-аяқтар көрмесі ұйымдастырылды. Абай атам айтып кеткендей, қазағымыздың мен басты қателігі жақсы мен жаманды айырмадық біз бірнеше жылды. Енді міне сол түркі заманнан келе жатқан дәстүрімізді осы жоғарыдан келіп, ЮНЕСКО-дан келіп бізге көрсетіп атыр осылай. Қымыз деген ол шипа, денсаулығымызға бәріне шипа. Аллахым халқымызға тауфиқ берсін, хидаят берсін, бақ берсін. Жалпы қымыз мерекесі үш бөліктен тұрады. Но, алғашқы қымыз бие байлау деп аталады. Осыдан кейін қымыз мұрындық 5-6 күннен кейін. Әбден қымыз дайын болған кезде. Сосын күзде сірге жияр деген бар. Көбісі біле қоймайды. Енді жалпы бұл қымыз мерекесі біздің көнеден келе жатқан мерекеміз. Мысалы, қазақтың қай мерекесі десе, жұрттың бәрі Наурыз дейді. Иә, Наурыз біз тойлаймыз, қолдаймыз, тойлап жүрміз. Бірақ ол көп халықтардың мерекесі. Сосын жалпы Иран елінен шыққан. Айт болса мысалы мұсылмандармен келген. Жаңа жыл христиандармен келген. Ал мына қымыз мерекесі бұл 6000 жылдан бұрын болған, содан бері келе жатыр. Сондай-ақ іс-шараға қатысушылар қамшы өру, күбі ыстау, арқан өру, жүн түту, жүн сабау, жіп иіру, май былғаудан шеберлік сағаттарына қатысты. Ерзат Смағұлов, Марат Ахметжанов, Әмір Қойшыбаев, Көкшақпарат.